Сәлеметсіз бе, Ердәулет ата? Бүгін міне аудандық кітапханамызға қош келіпсіз дейміз. Бізде іс-шара өз жалғасын табуда. Яғни ырым-тыйымдар, салт-дәстүрлер, әдет-ғұрыптарды өскелең ұрпаққа, жалпы жастарға үйретіп, білдірту мақсатында жүзеге асып жатыр. Әрбір отбасында осы күнделікті тыйым сөздер қолданылады. Міне соны білдіру мақсатында сіздерден азғантай да болса бір-екі сұрақ арқылы ойларыңызды білсек деген мақсатпен шақырып отырмыз. Қош келіпсіз дейміз. Жалпы өз отбасыларыңызда қандай құндылықтарды ескере отырып тыйым сөздерді балаларыңызға айтып отырасыз? Ал енді қалқам рахмет. Міне бүгінгі күні осы кітапханаға шақырып сұхбаттасып отырғаныңа. Әрине өзі көптен келе жатқан, ертеден келе жатқан нелер бар. Соның ішіндегі біздің әкеміз айтып отыратын еді: балам, көпшіліктің ортасында отырғанда аз сөйлеп, көп тыңда деп. Біз енді баларақ уақыт болғасын, енді бәлендей құлақ қоймайсың, бірақ сонда да міне бүгінгі күні өзіміз үлкен кісі болдық. Ол бір үлкен мағыналы сөз екен. Сен жұрттың арасында отырғанда көбірек тыңда, аз сөйле. Өйткені жұрттардың сөзі сенің сөзіңнен де үлкенірек болуы мүмкін. Өйткені ол кісілердің де өзі, әркімнің өзінің өмірден өткен несі бар. Соның бәрін жұрттың арасында тыңдаған дұрыс. Жұрттың арасында көп сөйлегеннен көп тыңдаған дұрыс. Өйткені жұрттар не дейді, көпшілік не дейді, сондай жағдайларды әкеміз марқұм айтып отырған жерінде деп. Енді міне бүгінгі күні мына қыз балаларға өзіміз үйде отырғанда айтамыз: қызым, көшеде біреулер келе жатса, алдынан өтіп кетпе. Алдынан бос шелекпен вообще өтуші болма. Өйткені ол жол жүретін адамдар, бұл қазақтың қазақшылығы. Мына үлкен кісілердің алдынан өтіп, мына ертеде бір би келін іздеп жүріп, келін таба алмай, аттарымен бір топ би келе жатса, анда жерде бір қыз келіншек атпен шауып келетеді. Сонда айтты дейді бір қыз: ай, тоқтаңдар, аяқта анау шаң келе жатыр, соларды күтіп тұрайық, соларды өткізіп жіберейік деп. Содан кісілерді күтіп тұрып, амандасып, әлгі кісілерді топты өткізіп жіберді дейді. Сонда ауылына барып, кісілерге айтты дейді: жаңағы топтың ішіндегі неге тоқтады олар бізге? Кім оны айтқан тоқтады бізге? Бізді өткізіп жібер деген деп хабар жіберіп, білсе бір қыз бала екен дейді. Мен қазір ойымда жоқ. Сонда айтты дейді үлкен кісі: міне осы кісіге барып қодасыңдар, осы қызға. Міне осы қыз әке көрген, жөн көрген, жөн білетін қыз, осы маған келін болады деп. Сонда сол қыз баланы үйіне келін бала қылып, өзінің үрім бұтағын жалғастырады, тәрбие береді деп таңдап алды дейді сонда атасы келінді. Ондай жағдайлар әрине біздің қазақта көпшілік қой. Енді қандай жағдай болмасын, түнде суға барма дейді, су есі Сүлеймен дейді. Енді ол ертеден келе жатқан қазақтардың ұғымдары. Енді түнде де далаға шығып былай кетіп қалма дейді. Өйткені түнде түн ғой, енді қандай жағдай болмасын, бір қиын жағдайлар болар шығар. Өйткені бұл өмірде алынған жағдай. Сондай ырымдар бар, бірақ оның шындығы көп. Оны тыңдау керек, оның шындығы көп. Өйткені бұл өмірден алынған жағдай. Жақсы, рахмет сізге. Осындай керемет ойларыңыз, үйрету, жалпы қарттарымыздың осындай қазыналы сөздерін естіп өскен ұрпақ тәрбиелі, өнегелі қатарынан болады деген сенімдеміз. Рахмет дейміз келгеніңізге. Сізге де рахмет. Мықты болыңыздар, рахмет.